Tick, tick, boom. Who bringing the noise? Go baby, we bringing the... Сәлем достар, сіздермен бірге тағы да біз Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағы дәл қазір бірнеше сағаттардан кейін осынау Жолдасбек сарайында Сұңқар кубогы КВН ойындарының финалдық кезеңі өтеді. Қиын дайындық бізде өте қызу өтіп жатыр, байқап тұрғандарыңыздай. Ендеше сол дайындық барысын бірге тамашалайық. Достар, көріп тұрғандарыңыздай дәл қазір біз демеушілерімізді таныстырып, стористерге салып жатырмыз. Бірнеше сағаттардан кейін КВН ойындарында өнер көрсететін Эйфория құрамасы дайындалып жатыр. Дайындалып жатыр. Ол біздің Аян аға. Таныс болыңыздар. Бұл бізде IT құрамасынан шығады, типа. Дәл қазір бізде IT құрамасы дайындалып жатыр. Үй тапсырмаларына дайындық үстінде. Ал мына жақта бізде біздің осы координаторлардың барлығы өте қызу дайындықты талқылап қобалжу үстінде. Соның біреуінен сұхбат алып көрейік ендеше. Достар, қазір менің жанымда осы Сұңқар кубогы КВН ойындарының басты ұйымдастырушыларының бірі Құрман Дидар Қайратұлы. Жалпы Дидар Қайратұлы, көңіл күйіңіз қалай? Дайындық барысы қалай өтіп жатыр? Көңіліңізден шығып жатыр ма? Толқыныс бар ма? Дайындық барысы өзіміз дайындықтың басқасында жүргеннен кейін көңілден шығу керек. Ол халықтың көңілінен шығу керек, біздің көңілден не так шығады. Сол үшін енді толқыныс бар. Ол жерде әр команданың бір сүрінгені, бағаны деген соның барлығы саналады. Сол үшін соның барлығына бүге-шүгесіне дейін уайымдап дайындалып жатырмыз. Өте дұрыс. Жалпы енді сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Сіздердің ойыңызша енді дайындық барысында барлығының басқасында жүрсіз. Қай команда жеңіске бір табан жақынырақ деп ойлайсыз? Сол сұрақ негізінде барлық редакторларды да, барлық ұйымдастырушыларға өте қиын болды. Өйткені биыл нақты фаворит жоқ деуге болады. Өйткені барлық мықты бірінен бірі асып тұр. Енді бір команда осының ойыны жақсақ десең, екінші команда одан асып түседі. Сөйтіп шынымен де бәсекелестік өте жоғары бүгінгі ойында. Сондықтан барлық команда көрермендерге осы блогты көріңіздер, жерлерін түсіп жатсыздар ғой, барлығында бірге болыңыздар, және де ойын қызықты болса астына жазып кетіңіздер. Sweet dreams are made of this. Who am I? It's your love tonight. We stop with it. I know you're never gonna. Достар, дәл қазір менің алдымда бір маусымға созылған Сұңқар кубогы КВН ойындарының бас координаторы Дәуіржан Жорабекұлы. Жалпы Дәуіржан аға, қазір қандай сезімдесіз? Финалдық кезең, жалпы дайындық барысы қалай болып жатыр? Осы уақытқа дейін қарап тұрсақ, 2 жыл үзіліс болды. Бізде вообще КВН өтпеген, бұрын ССП еді, қазір КВН болды. Сол бір керемет жоба осы Жолдасбекте өткен жоқ. Бір жағынан қарайтын болсақ, финалдың өтпегеніне тура 3 жыл болған екен. 3 жылдан кейін көрініп, финалды қалай қабылдайды, залды қалай қабылдайды, командалар қалай қабылдайды, барлығында қобалжу бар. Осы чемпиондыққа деген талас, барлығында мүмкіндік бірдей. Сондықтан командалармен бірге қобалжып, командалармен бірге толғатып жүр. Рахмет. Ендеше сіздерге сәттілік тілейміз. Бәрі ойдағылай өтсін деген ниеттеміз. Дәл қазір менің жанымда Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының төраға орынбасары Ажар әпкеміз. Жалпы Ажар әпке, осы 4 айға созылған КВН ойындарында қызықты есте қалған бір оқиғаларыңыз бар ма? Сонымен бізбен бөліссеңіз.
Негізінде есте қалатын оқиғалар өте көп. Негізінде маусымашарда мен тек вип залда жүрген болатынмын. Ол кезде вообще залға шыққан жоқпын. Залда не болып жатыр, вообще еш нәрсемен кәдімгідей жұмысым жоқ, солай болды. И полуфиналда уже мен залға шықтым. Полуфинал мен финалды салыстырған кезде негізі қазір финалда андай қобалжу, толқу ерекше, себебі ең соңғысы осы оқу жылындағы ең шешуші сайыс болғандықтан негізі қызықты сәттер өте көп. Әр редактурада да қызықты сәттер болып отырды. Полуфиналда бізде үлкен косяк болған. Ол да бір қазір күліп еске салатын нәрсе. Біз таблоны мүлде ұмытып кеткенбіз полуфиналда. И полуфиналдың басталуына бір жарты сағат қалған кезде есімізге түседі ғой жаңағы табло. Сөйтсек апай вообще кілтті алып кетіп қалған. Сонымен таксимен алдыртып еще пробкаға түсіп сондай жағдай болды. Бірақ уақытында үлгердік. Сол кезде бір жюри кешігіп келді. Сол жюриге рахмет. Сол жюри кешігіп келген кезде полуфиналда таблосыз өткізетін едік. Білмеймін, елестете алмаймын тіпті таблосыз қалай болатынын. Жалпы енді қызы андай тойдың боларынан болатысы қызық дейді. Сол секілді қызықты оқиғалар жалпы көп. Оған куәгер де болып жүрміз. Ал енді бүгінгі ойын финалдық кезең маусымашармен жартылай финалға қарағанда немен ерекшеленеді? Қандай жаңалықтар бар жалпы? Бізде полуфинал негізі шешуші кезең полуфинал болғанымен ең қызықтысы осы финал. Финалда бізде жаңағыдай әр команда жұлдызды қонақ алып келеді. Ол жұлдызды қонақтың кім екені тіпті бізге де белгісіз. Ерекшелігі сол деп ойлаймын. Оның үстіне нағыз чемпионды анықтайтын кез осы кез. Бірақ шынымен жаңа айтып кеткендей толқу да ерекше, қобалжу да ерекше. Жалпы басқа маусымашар мен полуфиналға қарағанда ерекшелік қатты байқалады. Жауапкершілік те дәл осы финалдық кезеңде өте жоғары. Сол себепті сіздерге сәттілік тілейміз. Бәрі өздеріңіз ойлағандай жоғарғы дәрежеде өтуіне тілектеспіз. Көп рахмет. Дәл қазір біз көрінбейтін батырлардың бірі LED экранға және де музыканың қойылымына жауап беретін Бинұр мен Тұрлан отырған жерге келіп отырмыз. Жалпы Бинұр, көңіл күйің қалай? Өте қиын жұмыстардың бірі. Абыроймен алып шығамыз деген ойдамыз. Өзіме келетін болса, мен негізі өзім факультетінен шыққан қызық қыздар құрамында. Енді кім жеңсе де, чемпион болса, көп рахмет. Бинұр, сізге сәттілік тілейміз. Ойдағыдай сенімен алып шығыңыз. Достар, кезекті көзге көрінбейтін батырларымыздың бірі, жоғарыда осы музыканың барлығына жауап беріп отыратын, барлық дыбыстардың анық шығуы, орын-орнында қойылуына жауап беретін Тұрлан. Жалпы Тұрлан, қобалжу бар ма? Қандай сезімдесің? Енді қобалжу кішігірім бар, финал ғой, не дегенмен. Бірақ та не жасап жүрген Сіз енді өзіңіз қай командаға жанкерсіз? Геофактан басқа? Геофактан басқа қазіргі кезде мен мехмат және IT құрамаларына, себебі ол жерде өзімнің достарым, бауырларым, соларға сәттілік. Сізге де сәттілік, ойдағыдай жауапкершілікпен алып шығыңыз. Көрермендерге айтарымыз, сағат 16:00-ден бастап біздің Жұлдызбек сарайының алдына келіп, өздеріңіздің санаулы орындарыңызды алып қалыңыздар. I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap. Wear that thing, bitches on my line, and you know they come strapped. Hold up, what it not, 45, scope it down, like whoa. I ain't fucking with these hoes, I pull up the greatest and now selling all these shows. Doing this till I make it because you know it's how it go. Got me yelling the playlist because she fucking me the most, like that. Break it down, bring it. Достар, көптен күткен Сұңқар кубогы КВН ойындарының финалына да жеттік. Барлығымыз асыға күттік, достар. Дайындықтарын көрдіңіздер, командаларды білесіздер. Ендеше сіздерді де күттірмей, көп созбай ойынымызды бастайық. Жарық, камера,
2022 Сұңқар кубогы финал. Let's go. Қара бізге өзіңді алмай Газы сұңқар кубогында Үздіктерге сақына жараса ма? Қарап тұрма, кел қане тамашала. Бала біз алдық па, ғашық боп қалдық па? Жолдас бен сахнасы, үздіктер тұр алдыңда. Сол қане шапалақ, әнімді қайталада. Жүрегім айқара, көңілгесің армында. Жайғастың командалар алдында, сахнаға үңілдің, бізді ұнатып қалдың ба? Күлімдейді жанарың, кескініңді байқаймыз. Қосыл қане бәрінде, Сұңқар кубогын бастаймыз. Кеш жарық Алматы қаласының жағымды жастары, құрметті қонақтар, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының ұйымдастыруымен өтіп жатқан Сұңқар кубогы ақтық мәре ойындарына қош келдіңіздер. Достар, міне Сұңқар кубогы басталды. Финал өте керемет деңгейде ашылу салтанаты өтті. Бізбен бірге болыңыздар. Я достар, біздің YouTube каналымызды үзбей көріп отырған белсенді көрермендеріміз, сәлемдесу басталды. Қазір сахнада алғаш құрама болып Эйфория құрамасы өнер көрсетіп жатыр. Ал оған дейін сахнадан тыс қарбалас өмірді сіздерге көрсетейін. Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in that time that you wasted, all of our bridges burned out. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a place where I'm trying to go home. All of my change. Негізінен Эйфория командасымен біз Қазгудың атынан шыққанда Асылбектің бірге ойнаймыз. Шынымызде олар достарымыз. Любишь, а кого больше ненавидишь? Сіз үшін топ-3 блогер кім? Қадырбаев. Аха, әннен. Ой, өте дұрыс. Сосын Сұңқар блогерлері. Сізге кім айтты? Мен айтыппын ба, әлде сіздің басқа 40 мың балаларыңыз айтты? Бағдәулеттің балапанның отырысын қараш, жүр өзі. Қалай өзі? Мына жерде келін бала бар ма? Қызықтың қыздарын қарап қойсайшы.
міне алдымызда алғаш болып өнер көрсеткен эйфория құрамасы. Жігіттер көңіл-күй қалай болды? Сәлеметсіз, қалай өтті? Керемет. Қуаныштымын. Жеткізе алмай тұрмын эмоцияны. Алғаш болып өнер көрсеткен қалай екен? Өте қиын алғаш болып өнер көрсету деген ойбай, ол екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүние ғой деп. Ораза ұстаған аш халыққа кіру қиын ғой. Қысы по идее. Ауыр екен, бұрын кейінгі орындарда шығу керек, үшінші, төртінші, бірінші шыққан дегенмен ауыр. Кезеңдерге дайынсыздар ғой? 100%. Дейміз, бұйырса жақсы алып шығыңыздар. Қыздар! Сен вообще сөйлемеші. Қыздар мені қыз алып қойғансыңдар ма? Сонда анау менен артық па? Ол тек сен мүлдем ренжіме, сен істей алатын нәрсені ол да істей алады екен. Ал істеші. Мен жігітім байқа. Оңдасын. Есіңде ма? Үйленген кезде Махриге Сұңқардың кубогын сұрап едің ғой. Сол кез кеп тұрған сияқты. Қыздар, маған бір жігіт қоймай жазып жүр. Тыпыма бірдеңе жүрек. Артымнан ерген Қарам Бағдаулет, сені бірінші курста өзім кастингтен қабылдап алып едім. Бүгін енді менің командама оң көзбен қара, ертең Геофонға жер боқтап жүрмеймін мен. Есіңде ма? Бұрын аузың ашылып жүретін еді ғой. Қазір барлығын аузың жабатын болсын ғой. Диана ханым, осы оңдасынаға еркелей ма? Неде еркелетесіз өзі? Тұр жаман еркелейді. Отырсын ба шыным. Сап-сарым менің балапаным өзі. Ең жас сөйраға ғой өзі. Бірінші, екінші курстың қыздарын крашы. Нұрбұлхан, енді бүгін сені еркелеткен болмас, бүгін мен еркелейінші саған. Есіңде ма, жоғарғы лигада демеушіміз болашақ болып, 3 қыз болып бірге ойнадық, финалға дейін жеттік. Бірақ жоғарғы лиганың чемпионы бола алмадық, кубогын ала алмадық. Енді бүгін сәл болмағанда Сұңқар кубогын алып берші бізге. Қызық командасы енді, жақсы қыздардың командасы ғой, кілең. Өте молодец. Көркемдер өсе берсін. Өмірде де араласамыз, жақсы қыздар ғой. Әзілдер мен көркілер сай деймін, сондай қыздар. Енді сөзімді Ернар жалғастырсын. Өте жақсы қыздар негізінде. Енді айта бергенде не пайда, көрмесе дейді ғой. Араласып көріңіздер деп. Басқа жақтарға шыққан кезде мысалы шықтық, бір-бірімізге поддержка беріп, давай, бауыр болып кеттік почти. Солай иә. Ақпараттық технологиялар факультеті IT құрамасы. Қайырлы күн құрметті қазылық квн сүйер қауым. Жолдасбек сарайында көптен күткен финал. Алаңда IT құрамасы. Бүгінгі ойынның төрешілерімен таныс болсақ, Жолдасқанын бастаған қазу бригадасы. Бүгінгі ойынды жүргізетін комментатор Дәмір Әбділда. Барлығымыз баламен шықтыңыз, сен балаң қайда? Жігіттер осы жерде жүреді. Жоғалды. Біреудің баласын жоғалтың ба? Сен қуасың. Алла. 10 жыл. Оңай емес, бала жыл қанша жыл керек? 10 жыл болды. 10 жылға соттан кетеміз. Тартыс не бала? Ол емес пе? Ол емес, кішкентай бала оған кішкентай бала. Апай бір бала беріп тұрыңызшы, келіп көп тұр. Қыздар бір бала беріп тұрыңызшы. Сіңдер. Мультик жүрші. Все, қос кеттік.
бір балашы соқ кете жазасыздар жігіттер. Қазу бүгін сағат түске ойылады. Финал құтты болсын! Достар, ойын басталмай тұрып, сахна сыртында не болып жатқанын сіздер білмейсіздер. Сонымен сахнаның сыртында. Балик, сендер бұқтарың билейсіңдер деп атырмын. Дұрыстап ауыз аштырмадым ғой маған. Abusada. Көреміз хандықта іші қысып отырған хан. Так, бір тикток ойнап жүрек шықты. Тикток түсірмедік па? LED экран қосып жүрмедің ба? Так, нату. Жұмғары! Ақпараттық технология факультеті бізбен бірге бірінші курстан бері, біз бірінші курс ойнаған кезде олар екінші курс болды. Ішінде Алмат қана бізбен жасты, қалған бізден үлкен бір курс жоғары оқитын ағалар, Аян аға, Нұржан аға КВН-ді өте жақсы ойнайды. Қайсар аға ақпараттық технология факультетінің студтеканы. Команда жалпы өте керемет командалардың бірі. Себебі әзілді ешқандай қалай айтсам болады, әзілді біреуге тиісу, біреуді мысқылдау туралы әзілдемейді. Тек қана адамның көңіл күйін көтеру мақсатында ғана бір өте керемет әзілдер. Ешқашан біреуге тиісіп ренжіту туралы оларда әзіл болмайды. Нағыз жайдарманшыл команда. Біздің арамызда осы қазір финалға шыққан 5 команда бір жақын араласып кеттік. Сол ішімізде жайдарманға бөле ең жақын команда ақпараттық технология факультеті. Негізі, жұлдыз бен сайыс деген бөлек сайыс бар ғой Командалар, біздің қасымызда редакторлар бар. Сонымен қатар біздің қасымызда Жәмір Ақында бар, Қарабимза, Жұлдызда Бимза, Сұңғарлықтар. Сонымен қатар дайындықтарыңыз қалай? Айти, Мехмат, Ибария қызы. Сіздерге сәлем жолдаймыз. Біз Сұңқардың туған күндеміз! Экономикалық тұрғыда чемпион болғысы келемдестер. Қайырлы кеш Алматы! Кира сияқты біліп көп. Ол бағдайлы демейсі ол? Білмей бір билет бүйтіп жүр. Кәден деген ерге келген ғой. Ойында қызды мені кәдімгі сұмдық көтереді екен ол кісі. Көтереді дейсің? Сен көтереді дегенге ана туған күнде жарыс болды ғой, ер көтеруден. Соны айтып жатсың ғой сен. Ер қайда, бәкең қайда? Емес? Алпыстат құрамасы экономфактан шыққан мықты команданың бірі. Биылғы маусымда өте жақсы өзінің стилімен, драйвымен халықтың есінде қалды деп ойлаймыз. Енді олар басынан 3-ші курс болғаннан кейін келесі жылда да мықты нәтиже көрсетеді деген ойдамыз. Сәттілік. Бұл жігіттер КВН сахнасына бізге қарсылас болғанмен, универде бет көрісіп қалған кезде біз жақсы араласамыз, жақсы жігіттер, жылы жүзді, біз ризамыз. Неге тыныштық па? Қасында біреу сөтер бар еместі. Құрметті достар, бұл әзілді бізден басқа команда ойнай алмайды. Сонымен Сұңқардың туған күннен кейін болған жағдай. Дәмір аға. Ооо, не оқылды. Дәмір ағамнан тұрғыз ағытшы көріш. Достар, сәлемдесу болып жатыр. Сахнада 4-ші құрама, штат 14. Керемет
деңгейде өтіп жатыр. Қазір соңғы құрама мехмат құрамасы шығатын болады. Бірге тамашалайық. Жұлдыз Дәбеңіз адам емес екен ғой. Қарапайым адамның миы 1%-ке жұмыс істемей ма? Ол кісінікі 9%-ке жұмыс істейді дейді. Проценті азайып бара жатса үйіне барып қайтып отырады екен. Ол кісі вообще ұйықтамайды екен. Жарты денесі ұйықта жатады, жарты денесі ректоратта жұмыс істеп отырады дейді. Жұмысына адалып тұр да, иә? Ол кісі вообще лифтіне мінбейді екен сөйтіп. Ректораттың 11-ші этажы бар ғой. Фыр етіп мінеді, фыр етіп. Ойының басын эйфорияның қасын, штаттың асы, қызықтың шашылды оған еткен. Қайырлы кеш достар, жалпы біздер мехмат құрамасы жайында ойымыз. Мехмат құрамасы былай сахнада жақсы жайдарманшылар, квенчиктер болса да, өмірде тұлға ретінде қарастырсақ өте жақсы адамдар, өте жайдары жандар, өте жақсы кісілер негізінде. Сонымен қатар олар біздің достарымыз. Мына қаншама жерден бұл ойында сахнада бір-бірімізге қарсылас болсақ та, біздер өмірде ажырамас достардай жүретін жігіттеріміз негізінде. Осындай, яғни жастардың басын қосқан Сұңқар ұжымына, яғни Сұңқар кәсіптік бюросына, яғни КВН ойындарына үлкен алғысымызды білдіреміз. Көп-көп рахмет. Алло. Достар, сахнада сәлемдесуге соңғы құрама болып мехмат құрамасы шығып жатыр. Ал оған дейін біз Жамбатуға, яғни келесі кезеңге командалардың дайындықтары қалай болып жатыр екен? Бірге тамашалайық. Кеттік. Қызық құрамасы. Қыздар, дайындықтарыңыз қалай Жамбатуға? Керемет, күшті көрініс болатын секілді, күшті ойын болатын секілді, киімдеріне қарағанда. Достар, енді басқа командалар қазір Жамбатуға дайындық болып жатыр секілді. Соған оқуға баратырмын, сәттілік тілеп қойыңыздар. Жақсы, сәттілік тілейміз, барлығы керемет деңгейде өтеді секілді. Бізбен бірге болыңыздар. Достар, дәл қазір Әділқазы алқалары сәлемдесудің бағасын қойып жатыр. Ал командалардың барлығы сахнада дайын тұр, яғни екінші кезең биатлон Жамбату. Әуенді Жамбатуды бірге тамашалаңыздар. Келесі болып жалғастырған геофак қызық құрамасының ұпайсандары. Қыздар командасы 6-5 және де 5. Бірінші, бір қаспаға Инстаграм ашып статусына тихими шагами өрін мечте жазды. Екінші, ауызы Мүйісі жоқ бұға қолына ішкі заттар соғырып. Командалар екі әзірден айтты, өздеріңіз кубоктарыңызды күрделеріңізді түртіп қойсаңыздар, екінші кубоктарыңызды күрделеріңізді. Сиыр сипағанды білмейді, естіген сиырын смотря қай жерден депті. Рахмет, жалғастырамыз қызық құрамасы. Дәмір Әділді ағамыздың подписчигі әр рубежкі сайын көбейткен. Сәлемдесуде өз күшіне сенбейтін жігіттер қыздарға минус іздейткен. Жалғастырамыз экономфак штат. Асан Төлеш балалармен ерегісіп қалғанда, сен кімсің деген сөздерді қойып естейді екен. Келесі әзір. Тұз фабрикасында жұмыс істейтін қыз қазір сольный концерттер беріп жүр дейді. Рахмет, келесі Айбек мырза. Менде де дәл солай, Жамбату эйфория, әуенді Жамбату эйфория.
Әрине де дәл сондай. Эйфория құрамасына. Эйфория Жанбату бойынша Мехмат құрамасы. Мехмат Эйфория. Нұрболхан Мырза. Қыздарға жаным ашып тұр, просто енді 4 команда жігіттермен күресуде болмай емес, 2 кубогында қыздарға Келесі, Оңдасын Мырза. Жамбы ату бойынша салыстырмалы түрде эйфория бірінші шыққан плагиат болмаған ұмытып сыйлар бердім. Қызық құрамасы. Және де әуелді биатлон, яғни жамбы ату бойынша Мехмат. Мехмат құрамасы. Қайырлы школа болсын, ендеше Жанбату бойынша бізге қызық. Әуелде Жанбату, Мехмат құрамасы. Бағдайын Баймаханұлы екі көктігін берілген Үлкен еңбек, үлкен күш, үлкен серпіліс. Жанбату бойынша ақпараттық технология факультеті. Жанбату бойынша көктігін болады. Әуелде Жанбату бойынша экономика және бизнес шоу. Рахмет, достар, Жанбату керемет өтіп жатыр, ал оған дейін негізгі тапсырушыларымыздың бірі Дидараға да сұхбат алайық. Дидараға қалай болып жатыр? Екінші кезең басталды, қобалжусың десіз, білеміз. Қандай сезесіз? Әсер нормально. Бізде енді сахнаның арты шынымен де қарбалас болып жатады. Командадан команда, одан барлығына массовка бар. Бірақ әйтеуір сахнаның алдына білініп жатқан жоқ. Керемет ойымыз жатыр. Енді біз үй тапсырмасы енді болады. Үй тапсырмасы мүлдем қиындық болайын жатыр. Реквизиттер өте көп. Соларды алып шығу және де онымен жұмыс жасау деген секілді. Бірақ та әзірше керемет өтіп жатыр. Командалар молодцы. Сәттілік тілейміз. Достар, дәл қазір бізде көз ашып жұмғанша 3 кезең үй тапсырмасы кезеңі басталды. IT құрамасы өз өнерлерін көрсетіп жатыр. Бізбен бірге болыңыздар. Так, бәрі дайын не? Так, күйшілер бар ма? Так, күйшілер бар, бишілер бар ма? Так, бишілер бар. Шашу шашатын бар ма? Бұл жинесіңдер, қонақ келгеніңіз қайта шашасыңдар ғой. Так, қазу таныстыратын гид қайда? Гид ағажа ет бар ұқтап жатыр. Жынысыңдар ма? Оятыңдар да шақыр, тұрғыз. Аяқтан не отыр? Қытау болады ма? Көміктар атасыңдар ма? Масовка не үшін жидавасыңдар? Кім? Министр келген жатыр ма? Жоқ. Президент ба? Жоқ. Қатаулық ба? Жоқ. Құдай емес шығын, айтсай. Хогвартстан Гарри Поттер. Гарри Поттер'нан несі Поттер ма? Несі? А что, докопат? Қазудан бізде Хогвартспен студенттер алмасып, Хогвартстан қазуға Гарри Поттер келді. Қазудан кім барды? Әмір Абділла кетті. Нұрсұлтан Жасин қайда кетті? Ол қажылыққа кетті. Қалай болсын. Суббота келген ба, оқуға келген ба? Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Как жеткен дос, бәрі нормально, сыбырты қажамаған доста? What? Hello, my friend. Gary. Hi, Gary. I'm fine. You can greet of Great Britons and бәрі осында оқуға келем деп, осында оқимын деп ойлайды, тек фотоға түсіп кетеді ғой.
келесі бұл бізде футбол ойнайтын стадион. Бұл жерде арасында көкпар ойнайды. Көкпар деген ана аттардың арасында футбол ғой, короче. Так, келесі бұл бізде Дмитрий Баландин атындағы бассейн. Қойш? Бассейн бар ма не? Су бәрі бар ма жерде? Баландин өзі біле ма бассейн бар екен? Деп ана ше? Абу бандиттер жүретін не емес, арбат емес. Ол казгушниктер жүретін арбат. Вообще казгушники бывают разные. Айдың бар ма, аш жерші дейтін казгушник. Жаңбыр жауып отыр, кафелді абайлап басыңдар дейтін казгушниктер. Алты крит қанша болып отыр, санап жерші дейтін казгушниктер. Апай, кіріп кетеші, мен қаскелеңе келдім деп беріп жіберетін казгушниктер. Жігіттер кет, арай жаққа барып самса жик дейтін казгушниктер. Стипендия түсті кейсиға барайық дейтін казгушниктер. Пятница күні кетіп, воскресенье күн келетін шымкентский казгушниктер. Бізде ғана городок бар дейтін казгушниктер. Қара, белка дейтін казгушниктер. Белка қоя берші, ази ойнекті дейтін казгушниктер. Жанымсың менің ботақаным. Жақсы көремін ғой сені. Сен давай. Жақсы, давай мен саған сосын сан деймін. Бергеш. Сен кіммен сөйлесіп жатсың маған бері? Сол квартираға хозяйкасы. Бір жерден шығамыз ба? Мына жағынан шықтым ғой. Көбісін мына жағынан шығып отыр екен, мен мына жағынан шықтым жаңа ғана. Үйдің жағдайын сұрап кетуге келдім мен. Үйдің жағдайы жақсы. Шүкір, өзің қалайсың? Амансың. Ойнап айтамын. Саламатсыз ба деймін? Бит қарасың, еркек сияқты да? Бит қарасың, қыз ба бірінізі? Ортасынан қарасаңшы. Ортасынан? Средний рот ма бірінізі? Ойба? Ергүл болып тұр ғой. Ортасынан қарасың, ерема. Дайышпейін дедім бірақ. Енді өмір уақыт басында. Кім жасаған ба? Мен болмаса барып счетчик тексеріп кетсеңші. Болмаса әйеліңіз қалай серьезно жүресің бе өзі? Серьезный ғой? Ойба? Серьезный өзін не серьезно қылып айттың өзі? Түрім оттай бересің бе? Жұмысы ба? Неміне? Менің әйеліме қырындап тұрсы ба сонда? Қырындайтын полный қыр болып тұр ол өзінде. Сонда мені анау аяқтан осы жерге бір сөз айту үшін шақырдыңдар ма? Аға қазір соңында күшті ғой, сөз айтасыз. Точно ма? Точно. Ол көреміз. Шыға бер, бізге салам алейкум. Салам, бро. Қалаңыздар. Кімсіңдер? Нәмшілер мен лабораториямыз. Сіз кімсіз? Менің есімім Ухыйұлы. Руым Дулат. Не бұл сонда? Енді осылай кекіресің.
үшін келдің ба? Құлпырат дегенді айту үшін келдің ба? Болады екен ғой сен. Басқа қай жерге барғыларың келіп тұр? Алдар көрсен заманына барамыз. Алданып қаласыңдар. Қорқытата барамыз. Қорқып қаласыңдар. Билердің заманына барамыз. Билеп кетесіңдер. Онда бөгенбай. Мына келдік. Ешкім жоқ қой мына жақта. Сәл асықсыз кетіп қалған жоқпыз біз сәл. 10 минут артқа бола ма онда? Кешіріңіз, стратегик апай. Ойын бітіп қалған. Артқа кеттік. Сәл 10 минут артқа айналыңдар. Мен ойнап жатқан финал ғой аға. Командаларды марапаттау рәсім екен. Так, қызық 3-ші орын дейді. IT 2-ші орын. Штаб қатысқандарға рахмет. Так, мен чемпион. Сонда біз чемпион болып тұрып қой, біз аға осы жерде қалады екен мен. Осы жерде қаласың ба? Плейді басыңыз, осы жерде қалап до конца. Қаласың ба? Ары қарай жалғастырамыз осы сәтті. Плей. Камераға мен бармын. Естімейді осы. Міне достар, ойын соңында уақытты артқа айналдырып, алдыға айналдырып, болашақты болжаудың қажеті жоқ. Әр теменің өзінің орны бар. Механика, математика факультетінің өзінің орны бар. Достар, бүгін біздің сұңқар ойыны финалда ең креативті үй тапсырмасын орындап шыққан мына Мехмат құрамасы және Ғанибет шатасып кеттім ба? Достар, міне көріп тұрғандарыңыздай ең позитивті құрамалардың бірі Мехмат құрамасы. Жігіттер қалай болды? Өте керемет болды. Біз Мехмат құрамасы, біздің капитан Кокамбаев Олжас, мен Абзал Асқарұлы, бізде Бағдаулет Исақ және Нұрбек, және біздің күте тұр, дұрыстап хабарлайық. Біздің жұлдызды қонағымыз, Қазақстан халық әртісі, 533-тің үздік актері, Медин Атудың, Жанда жүрген Байгайс Продакшнның Бағжан Дана. Ойын кете өремет өтті. Жігіттер негізі звезда болып келген жоқ. Мен негізі бұлар інілерім, өзімде осы Казгуда сұңқар кубогында ойнап, чемпион болғам. Чемпионның жолын чемпион жалғайды деп осыларға ақыл кеңесін беріп көмектесіп жүрмін. Негізі біздің звезда Бекзат Дүйсенов. Жігіттер мықты молодец, өздерінің бірліктерін, опыты бар екенін көрсетті. Бұйырса енді кубок арқылы қайта. Бұйырсыншы. Мен де сұрақ қойшы маған. Ойнайық екеуміз сондай. Достар, сұхбат кезінде осындай да қызықтар болады. Жоқ, сен Көңіл-күйіңіз қалай? Күшті, сосын. Жақсы өтерсіздер, көп сәттілік тілейміз. Сәттілік тілейміз. Бұйырса осы жеңімпаз атануларыңызға тілектеспіз. Көрдіңіздер ғой, кім күлкілі, даже тап отқан адам күлдіріп жүр. Не болып кетті? Біздің көрінісіміз «Карата пацан» кинофильм желісіне байланысты. Өтіресіңдер ғой, жанымсыңдар ма? Сотқа береміз, жазып жіберемін саған. Сотқа беремін, жазып жіберемін, қатынсың ба не? Қарасай кішкене. Формыма қарасай кішкене. Қатымын, мамасын. Жазып жіберемін, краснайсың ба не? Міне қызыл жанып тұр ма, вакцина алған жоқпын, краснаймын. Массовка кеттік мынау, қызыл жанып тұр, красный деймін. Кім мына? Фифактың балдары. Фифактың балдары? Дата осылауысың ба не сен? Үшеуі жабыл ұрып кетсеңдерші. Мама, маған фифактың балдарын ұтып үшін сенсей керек. Мен сен осылай сұрайтын біліп, мен саған ноп новый ойыныңыздан сенсей тауып қойдым. Сенсей, в студию.
Minato, Kakashi сияқты шықты ма? Қайсысы мен шәкіртім? Мен. Рачка, саған онда қояды талабым бар менің. Сен қол аяқтарың веснопка сияқты болып қалмау керек. Қалай сонда? Тартылып қалмау керек. Жаман жүрді. Яғни сен байсыму. Әкім қайда қарап отырмын саған? Шықпайма кішкентай коробка алып мына шашликтағыда бүйтпейме үстіне шығып салған. Халық болып шығайық та ғой, таңертең жиналайық, 8-де шығайық, бәріміз ұстап барайық сол жаққа. Жаттығу жасайық сенсей. А? Жаттығу жасайық. Өзің емес мен бастаған бәрін. Оңбағаны. Жаттығу жасайық кел. Демал. Демалма. Сыцик. Ей, демала берейін, өткіт бұл ол. Мен басқарым бағары. Келерсін, білдетпе, қорқытырам, білдетпе. Алға қарап жүрші, алға болды ғой. Іште көрінбей қалады өздері. Оба, әпсі. Қалайсың, ескі досым, Чан? Қолын тақ түбелек. Қолын тақ деймісің. Оңбаға. Әлі бабында екенсің, Чан? Чё, бір-бірлерін танисыңдар ма? Сен де өзгермепсің, Том. Нағылысың сен, бір-бірлерін танисыңдар ма деймін? Я танимын, Ньютон. Бана айтып жүріп, танисыңдар, асықпаңдар деп. Қайтар сұра новыйдан. Сендер ештеңе білмейсіңдер. Чё, бір-бірлерін танисыңдар ма? Ескі дос баламын мен. Баяғыда бірге жүріп, осы ертең ажырасып өттік. Неге ажыраспай қалдың? Көшеде жүргенде чандондар қалайсыңдар деп. Ертек досы. Ол әңгімені қой. Біз осы жерде ескі жекпе-жегімізді жалғастырамыз. Ой, онда қай жерге келдік, сол жерде жалғастырайық онда. Мә, Ставрович. Экономно кричат, кстати, здесь уродца эконом и качает только он. И качает его. И качает. И кады. И ка. А мила идет. А мила. Осымен әлі біткен жоқ, біз әлі кездесеміз. Көрінбе, анық сөйлетпейтсің. Сәтсе, мына пятилитровый баклажка не үшін? Өте уақыт келгенде түсінесің. Ендеше, алғашқы сайысымыздың шымылдығын ашатын, өзінің әсем өнерімен, әсем әнімен ашатын қабыл алыңыздар. 3-ші Ә сынып оқушысы Хамид Айым. Рахмет. Ендеше, сайысымыздың алғашқы жекпе-жегі қатысушылар ортаға. Аяғын бер болмаған. Мырзалар, ереже түсінікті болса, дайынбыз ба? Бастаймыз! Аспады. Тәттік. Бұл жерде емес ең ғой, да? Еще түсінейін. Иіс лақтыратын ғой, бокста бір деген иіс лақтырады ғой. Бокста ғой? Бұл жерде емес пе? Кешірім сұрайым, қазақ, кешірім сұрайым. Ұйымдастырушылардан кешірім сұрайым, режиміңізде бір-бір күшік қойдыңдар, режимге кетпеңдер, иә? Нейіз болмайды, бапкерлердің жүрген. Болмай ма? Босатыңыздар. Режиміңізде, давай, бірінші қалдық та, экономтақ, бірдеңе кричал. Қатысушылар дайынбыз ба? Бастаймыз! Сенсей, мына баклажка маған не үшін керек болады? Уақыты келгенде түсінесің. Сайысымыздың жеңімпазы қарсы алыңыздар. Аманов Нұр! Жеңімпазға сөз кезегін береміз.
әуелі алла. Одан кейін демеушіміз Айбек Қуатбайға алғысымды білдіремін. Содан кейін сенсейге алғысымды білдіремін. Сенсей қайда? Сенсей қайда? Көп рахмет. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен оралдық ағамыз сенсей Елжан. Елжан аға, қазу деген осы енді қош келіпсіз. Рахмет, өте күшті. Қазғы білем ғой мен, қазғы өте күшті. Халқы өте, студенттері өте мықты ғой. Біздің тәуелсіздікті мойындаған алғашқы халық осы ғой міне. Турция ғой, братан. Турция ғой. Универ ғой, братан. Ой, амамон. Ең түсіндім ол өрекші мен неге түспей қаламын. Достар, біздің алдымызда штат 71-14 құрамасы өте позитивті құрамалардың бірі. Жігіттер көңіл-күй қалай болды? Таныстырып өтсеңіздер. Жұлдызды қонақтарыңыз кім? Біздің жұлдызды қонақ бұл ағамыз, арнайы батыс өңірінен келіп отырған Елжан ағамыз. Мен бәне. Қайырлы күн, құрметті казгулықтар. Я покажу, кто это. Потом... Макса. Мен де Оралдан келдім. Ағасы болам, туған. Қайдадан? Жұлдызды қонақ кім? Жұлдызды қонақ бүгін біздің Оралдан келген, батыс өңірінен келген ағамыз Елжан ағамыз. Hadi жеп қойсаң. Қайырлы күн, құрметті қазылықтар. Рахмет, ойын өте күшті. Меншбақтарыңыз кәдімгідей не сияқты өтті ғой, миссис Мира сияқты да? Адам көп екен, а? Международный факт қой бұл? Факт. Бұл досым жақсыген Нұрс деген кішкене ауырады, сәл ауырады. Егер де 100 теңге болса, 200 теңге болса, Каспий Голдын атсаңыздар болады. Бұл қай құрамадан еді? Қызық. Қызық деген құрамадан еді. Қызық құрамасында бір қызығы туған қарындас ойнайды сен ішінде. Еще игровой. Сіздер қандай? Менікі эконом. Мені қызық құрамасында мынандай қызық факт бар да. Қызық құрамасында туған қарындасым ойнайды, эконом құрамасында әкем ойнайды десең. Нұрс мен балам. Рахмет, өте күшті әсер алдық, өте күшті зал, прям өте күшті. Көп рахмет сіздерге де ұйымдастырғандарыңызға. Осылай енді маусымды аяқтадық біздер. Ұлы Отан соғысы қыздар батальоны 4-ші рота. Айша, бүгін кешке соғысқа барасың ба? Жоқ, бармайтын шығар. Соғысқа бармасаң ше мана жерде қызыл гүлдері бар әдемі форманы бере тұршы. Не үшін? Мына формамен жүргеніме, соғысқа барып жүргеніме 3 күн болып, ұят ана немістерден. Шашырақтай атасың ба? Жақсы сауыңыз. Парасат, тұр, қат шаршағасың ау, даусың жаман шығып жатыр. Ане қалап жатсай? Қайда? Даусың жаман шығып жатыр. Ол ма қыз ба? Біреу туып жатыр ма? Немістер ғой, немістер. Жолдас командир, мені жылан шағыр oldu, 10 сорт беріңізші. Абайлап жүрсеңдерші. Жолдас командир, мені де жылан шағыр oldu, 10 сорт беріңізші. Сен көздеріне қарап жүрсеңдерші, мен не білем. Жолдас командир, мен де жылан шағыр oldu. Жылан көресінші бар өзі. Біз нашарлап қалды ол жылан. Дүргінмен көріп отыр ма, дүргінмен? Айтпақшы, жауын бас жақындап қалды деді ғой, сәл сапқа тұрыңдар. Өз басылға көресіңдер, кім
қалаға көңіл келеді. Ал оқ десе жаман, ашқаны бірдеңе. Сақадай сай болдық. Көрдіңдер ма? Тура осылай соғысуымыз керек қазір. Қаяқтың 9-шы майда көріністі дұрыстап айтмауымыз керек болады. Міне достар, көріп отырғандарыңыздай барлық командада бір-бірінен асып түседі. Ал әділ қазалқалары қалай бағалайды екен, бірге көрейік. 6, 7, 6, 5 және 6. Екінші болып жұлдыз үй тапсырмасымен ортаға шыққан эйфория құрамасының ұпайсыздары 6, 5, 5, 6, 6, 5 және де 5 ұпай. Жалғастырған Мехмат, механика және математика факультеті 7, 7, 6, 7, 6, 5 және 6 ұпай. Жалғастырған экономика және бизнес жоғары мектебі штат 7, 6 және 6 ұпай. Алдымызда жаңа ғана өзінің өнерін көрсеткен керемет әнші ағаларымыздың бірі Асылжан аға, яғни шалала әннің орындаушысы. Аға, көңіл-күй қалай, атмосфера қалай екен? Көңіл-күй бәрі жақсы, өте көңіліме толып отыр. Сондай жастардың атмосферасы, энергиясы өте зор. Жаңа бізде әніміз айтып жатыр, әнде айтқан кезде де халықтың, жалпы студенттердің қошеметтерін қабылдауы барлығы өте күшті, әсерлі. Сұңқар кубогы жалпы енді адалынан жақсы командаға, еңбек еткен командаға бұйырсын. Мен тілекшімін. Сіздерге үлкен рахмет, Алла разы болсын. Ораза қабыл болсын. Осындай позитивті, мықты көңіл күйде жүздескенше. Рахмет көп аға, шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті достар, менің алдымда тұрған эстраданың жарық жұлдызы, болашақ хит әншілер Берік және Бақытжан. Жігіттер, көңіл-күй қалай болды? Қандай ән орындайсыздар? Күшті, керемет. Енді біріншіден ұйымдастырушыларға рахмет, дәл осы қонаққа шақырған. Екіншіден жайдарманда ән айтқан шамалы қызықтау екен. Қиындау енді өтірік қой. Қазір шығатын біздің айтатын ән тарих деп айтылады. Былай айтқанда, иә, жаңадан шыққан, ешқандай желіде ештеңе жоқ. Бұйырса шығады. Бұйырса шығады. Бұйырса қолдау күтеміз енді барлық Қазақстаннан. Жылы лебіздеріңізді білдіресіздер? Иә, ұйымдастырушыларға сәттілік, студенттерге сәттілік, сессияларыңыз жақсы тапсырыңыздар, рубишкаларыңыз жақсы тапсырыңыздар, летоға қалғандар, летоға қалайын деп жатқандар, сабақ дұрыстап оқыңдар, қалмаңдар вообще негізі. Мен 4 жыл оқыдым, енді өзім Ақтөбеде оқыдым, бір ретте летоға оқып көрмеппін. Машалла, мол. Сол, ауырмаңыздар, бақытты болыңыздар дейміз енді. Оразаларыңыз қабыл болсын. Иә, оразаларыңыз қабыл болсын. Әмин, рахмет сіздерге көп-көп. Бұйырса сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Әділ қазалқасы ортада. Достар,
дәл қазір бізде ең маңызды сәт. Иә, достар, қазір марапаттау сәтіне де келіп жетті. Қазір қай команда жеңімпаз болғанын бірге білетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Мен бастай берейін оны, реттілік бойынша. Иә? Кешар Казгу, қалайсыздар? Маусым үшін рахмет, құрметті командалар. Маусым ашардан бастап осы бәйгеге түскен командаларға алғысымызды білдіреміз. Әр ойын сайын өзгерістер, дамудың бар екенін байқаймыз. Алдағы уақытта бұдан да жоғары деңгейде ойындар өтетініне кәміл сенімдімін, себебі әр ойын сайын соған көзім жетіп келеді. Осал тұстар бар, оны командалар егер де сіздерге қызық болса, жеке маған шығыңыздар. Мына жерде мен енді әрқайсыңыздың түсін түстеп, бөліп жармай қояйын. Ақтық мәре қашанда көп нәрсені күттіртіп қояды адамға. Жартылай финал бұдан да қызық болған секілді болып тұрады. Бірақ енді әр ойын өзімен ерекше. Ақтық мәреде жалпы бүгінгі ойында қандай да орын болсын, барлығы әділ, яғни өзінің деңгейінде сол орынға лайықты командалар ғана алды. Ешқандай күмән болмасын, барлығы әділ. Рахмет, Казгу. Алып шығу өте қиын нәрсе. Әсіресе бұрынғы ойнап кеткен жайдарманшыларды көрген кезде де қатты кішкене бір күшті сезімде болып қалдым. Бекзатты көргеніме өте қуаныштымын. Өздеріңіздің университеттеріңіз. Айжан жүр біздің, Айжан неғып жүр десең. Бар ма ол Айжан? Залда отыр ма? Қайдасың Айжан? Айжан, құдай, көргеніме өте қуаныштымын Айжан. Баршаңызға көп рахмет, өте тамаша ойын болды. Онаған екі команда бар, енді жүлделі орынға ілінген кезде өздеріңіз көріп жатасыздар. Сөз кезегі Мәдибарат өзінде. Абдинур Султангалиев. Қайырлы кеш, қымбатты достар, бір-бірімізге шапалақ қояйық. Керемет финал, тамаша, көңіл-күй. Бүгінгі шақырғандарыңызға көп рахмет, өте тамаша, керемет эмоция алдық, өте креативті ойын болды. Керемет Казгу өте қуаныштымын дегеніме, нағыз білім мен ғылымның ұштастырған альма-матер, нағыз керемет орта, керемет студенттер, мұғалімдер, ұстаздарбыз. Бүгінгі өте ойында Бекзатты көргеніме мен де қуаныштымын, өте тамаша. Айжан, сәлем, қайырлы кеш, екеуің тамаша ойын көрсеттіңдер, рахмет. Сол құдай қаласа, осы ойында отырсаңыздар, өмір деген керемет ойында отырмайды деген мотивация. Рахмет. Жалғастырамыз, біздің бас демеушіміз Айбек мырза. Ойын туралы қысқа нұсқа. Қайырлы кеш, құрметті казгулықтар. Біршама үзілістен кейін жалғасқан осы жылғы сезон, биылғы ойын мен үшін өте тартысты, мықты ойын болды. Біз жастарды жыл сайын қолдап, демеушілігіміз жасап жүре берейік. Сұңқар КВН-нің деңгейі жыл сайын арта берсін. Бүгінгі көңіл-күй үшін командаларға үлкен рахмет. Бәріңізге керемет көңіл-күй, мықты денсаулық тілеймін. Қазақ ұлттық университетінің барша студенттері, оқытушылары. Бүгін енді ерекше бір күн болды, шын мәнісінде. Осы КВН ойындарына шақырған Жұлдыз Дәбенқызына үлкен алғыс білдіреміз. Осыны қолдап жатқан барша бастамашыларға, қолдаушыларға үлкен алғыс білдіреміз. Құрметті достар, жалпы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі ретінде, заңның түлегі ретінде мен мына жастарға шын мәнісінде риза болып отырмын. Біздің кезімізде КВН болады десек те, ол кездегі шын мәнісінде ойындар деңгейі көтерілді деп айтсам болады. Жалпы мехмат факультетіне өте риза болып. Рахмет, ендеше марапаттау кезегіне кезек берейік. Жалпы ойынға дейін бүгінгі Сұңқар Кубок КВН ойындарының финалдық кезеңіне арнайы Казну Сұңқар инстаграм парақшасына шақырту видеоларының конкурсы ұйымдастырылған болатын. Ендеше креативті шақырту видеосы номинациясының жеңімпаздарын марапаттау үшін Нуриддин Бағдәулет Баймаханұлы сөз беремін. Бізге армысыздар қазу жастары, сөзімді бастамастан бұрын бізде бұл ай өте маңызды және бүгінгі күн де мен үшін өте маңызды болып тұр. Сондықтан 14-нен бастап бізде ең үздік студент, ең үздік студенттік топ, адвайзер, сонымен қатар республикалық дәрежеде ректор кубогы. Бүгін финал Сұңқар кубогын дәстүрлі дәрежеде жоғары деңгейде аяқтадық деп білем. Сондықтан өзімнің командама үлкен алғыс білдіремін.
келесі кезекке алғысқа Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының ұйымдастыруымен өткен Сұңқар кубогы КВН ойындарында ең үздік креативті шақырту номинациясымен еркін құрама Эйфория құрамасы Рахмет, жалғастырамыз. Үздік жанкүйер номинациясымен марапаттау үшін сөз кезегі Абдинур Сұлтанғалиев мырзаға беріледі. Ең үздік жанкүйер номинациясымен ақпараттық технологиялар факультеті жеңімпазы. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының ұйымдастыруымен өткен Сұңқар кубогы КВН ойындарында үздік ойыншы номинациясымен Үсенова Аяжан Бер қарап, 1040 жүргізушінің ішінен сайдың тасында іріктелген нағыз жүйріктің жүйрігі, үздіктің үздігі, ең үздік жүргізуші Әбділда Дамирге Әбділда Дамирге Версаль мейрамханасынан Дамир мен жұбайы Айгерімге екі адамға ифтар, романтикалық ифтар. Айжан ата, биыл тағы сізбен 3-ші рет суретке түсірдім осылай дейді. Яғни маусым басталғанда үздік ойыншы дегенді мен табыстаған екенмін. Сонымен маусымда сол сеніп тапсырылған дүниені алып шыққан үшін Аяжанға бір қошеметтеп қояйық. Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының ұйымдастыруымен өткен Сұңқар кубогы КВН ойындарында жүлделі 3-ші орын алған үшін штат 71-де 14. Штат құрамасы 11,51 ұпай жинаған болатын, 3-ші орынды алған. Ары қарай жалғастырамыз. Сұңқар кубогы КВН ойындарының 2-ші орын иегерлерін марапаттау үшін Нұрболхан Шарапов мырзаға сөз кезегі беріледі. Жаңа үздік ойыншы болған Аяжанның командасы қызық құрамасы 2-ші орын. Екінші орындағы риза болғанымен Казбөгге келіп мынандай спонсоры көп университетті бірінші көрді. Артына бітпейді, ақша береді, путевка береді. Мама кәм. Сол не мықты орын алған. Қызық құрамасы. Енуді не үшін? Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының ұйымдастыруымен өткен Сұңқар кубогы КВН ойындарында жүлделі 1-ші орын алған үшін биылғы маусымның биылғы жылдың чемпиондары Ал достар,
маусымға созылған Сұңқар кубогы КВН ойындарының жеңімпаздары да анықталды. Шын жүректен жеңімпаздарымызды құттықтаймыз. Міне достар, Сұңқар кубогы КВН ойындары 2022 жеңімпаздары Мехмат құрамасы. Біз үшін бітті КВН! Жігіттер, құттықтаймыз. Көңіл-күй қалай? Керемет, өте керемет. Нормально, күшті. Сол 300 теңге тезірек түсірсе екен. 300 мың теңге не істейсіздер, достар? Дозы жабамыз деп ше, бәрін етіп қойсаң. Серьезно? Шынымен? Серьезно дозы? Қайырымдылыққа жұмсаймыз ба деген ойдамыз. Жылы лебіздеріңізді айта кетсеңіздер. Жалпы осы кубокты ұйымдастырған жалпы Сұңқар студенттер магистранттар кәсіподағына үлкен алғыс білдіреміз, және де спонсорларға да тоже алғыс білдіреміз. Өте керемет сезон болды. Рахмет сезон үшін. Кім жеңсе де шын мықты жеңді деп ойлаймын негізі. Иә, болды. Рахмет, құттықтаймыз. Достар, біздің алдымызда қыздардан құралған жеңімпаз атанған құрамалардың бірі, өте әрбір ойын сайын өздерін ерекше деңгейде көрсеткен құрамалардың бірі қыздардан құралған қызық құрамасы. Қыздар, көңіл күйлеріңіз қалай? Барлығы өте жоғары деңгейде өтті. Және де айта кететін жайт, Аяжан, қыздардың ішіндегі Аяжан Турцияға жолдама алды. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім орташа. Күттіңіз ба бұндай? Мен бірақ үздік ойыншыны мүлдем күтпедім, потому что осы маусымның басында мен алып қойғам. Одан алдыңғы SSP-да да алғаннан кейін мен финалда алам деп мүлдем ойламадым. Басқа командада алатын шығар деп ойладым, бірақ білмеймін, лайықты біз болдық. Мүлдем ойламадым, мен өзім алатынымды. Бірақ еңбек ақталды. Еңбегім ақталды. Командамда қыздарыма да рахмет айтам. Сұңқарға жылы лебіздеріңізді айта кетсеңіздер. Сұңқар әрқашан мүмкіндіктер мекені. Сұңқарға біз негізі Айша да, Аяжан да, мен де география және табиғатты пайдалану факультетінің Сұңқар кәсіптік бюросының мүшелеріміз. Біз осы Сұңқарға деген шын ниетімізбен келіп, осындай КВН-ге қосылдық. Осылай ойын өнерін көрсеттік. Шынымен де Аяжан лайық, біздің команда жеңіске всегда әрқашан лайық. Айша? Рахмет. Ойын үшін. Жақсы қыздар, сізге көп рахмет. Жеңісті күндерде жолыққанша сізге жақсы барып қайтуларыңызды тілейміз. Бізге жақсы барып қайтайық. Біз де Ысықкөлге барамыз. Жақсы барып қайтыңыздар қыздар. Достар, мінекей көптен күткен сәтте келіп жетті. Бірнеше айға созылған Сұңқар кубогы 2022 КВН ойындарының ақтық мәресіне де аяқталды. Әрине, қаншама еңбек, қаншама тер, сіздер білмейтінге қаншама сіздер істелінді. Басты ұйымдастырушылар қасында жүрді. Ендеше солармен таныс болайық, иә? Бейнұр, Дилназ, және де Дидар аға, Дәуіржан аға, Мөлдір. Бұл кісілер осы өткен, өте жоғары деңгейде өткен Сұңқар кубогы ойындарының негізгі ұйымдастырушылар болып саналады. Ендеше осы кісілердің пікірін біле кетейік, иә? Ең біріншіден ата-анама алғыс айтамын. Одан бастамай қояйық. Жалпы негізі қиын да, өйткені карантин болды, жаһандық пандемия, соның салдарынан осы бір керемет жобамыздан қол үзіп қалдық. Дегенмен де қайтадан қол жетіп, оның аты КВН-ге ауысып, таза әзілді көзі қарақты көрерменге ұсынып отырған керемет жобамыз осындай деңгейде осы бір сәтте аяқталғаны бір жағынан қуантады, бір жағынан қынжылтады. Өйткені осы бір керемет күнделікті айналысатын ісімізге айналған КВН ойындары бүгін аяқталып жатыр. Өте жоғары деңгейде өтті деген пікірлерді есту біз үшін үлкен мәртебе. Алда талай одан да биік белестерді бағындырамыз деген ойдамын. Көп рахмет. Дидар аға. Жалпы осы Сұңқар студенттер мен магистранттар
негізі қабылдап тұрмын әдейісен де ше Сұңқар студенттер магистранттар кәсіподағының әр мүшесіне алғысымызды білдіреміз. Өйткені бұл жерде болған дүниенің барлығы шынымен де адамның мүшесі сияқты бас, мойын, аяқ, қол деген әр адамның өзінің қызметі бар. Сондықтан барлықтарыңыз үлкен алғыс, және де қасында болған ұйымдастырушылар, көмектескен жандар барлықтарыңыз үлкен алғыс. Бауыр болдық, дос таптық, бауыр таптық, қарындас таптық, іні таптық. Сол үшін Сұңқар кубогы жақсы көреміз сізді. Осы жылғы соңғы финал өте өкінішті бітіп жатқаны, бірақ та қоштасуға тура келеді. 2023 бұдан да потолок болады деген ойдамыз. Динас? Маусымның осындай өте жоғары деңгейде аяқтағанына қуаныштымын. Барлық командаларды жүлделермен шын жүректен құттықтаймын. Дидар ағаға, Дәурен ағаға, барша осы КВН-ді ұйымдастырушыларға және де Сұңқарға алғысым шексіз. Осы Сұңқар кубок КВН ойындарында осы негізінен ең алғаш біз осы тәжірибе алдық деп ойлаймын, және де басымыздан көптеген қиындықтар өтсе де оған мойымай осы жоғарғы деңгейде алып шықтық. Так что Құдай қаласа келесі жылы кездескенше. Осы ойында мен өзіме ең алғашқы рет деген нәрсемен танысқан болатынмын. Үлкен жауапкершілікті талап ететін жұмыстардың бірі болса да, ойдағыдай алып шықтым деген үміттемін. Және де жеңімпаз командаларды шын жүректен жеңісімен құттықтаймын. Келесі жылы бұйырса осы құраммен потолок, Дидар аға айтпақшы, потолок КВН-ді қоямыз деген үміттемін. Достар, неге қаншама қобалжу, қаншама қуаныш, реніш те артта қалды. Достар, сіздерге үлкен рахметімізді айтамыз. Бұл кісілер Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының ең үздік төрағалары, төраға орынбасарлары және де көшбасшылары. Тек қана сәттілік тілейміз сіздерге. Көп рахмет. Достар, біздің алдымызда механика, математика факультетінің деканы, барлық студенттердің жанашыры, жақсы көретін декандарының бірі Дәулет Бақытбекұлы. Аға, жалпы ойын қалай өтті? Сіздердің мехмат құрамасы жеңімпаз атанды. Көңіл-күй қалай? Көңіл-күй өте керемет. Бүгінгі кеш өте керемет деңгейде өтті. Мына сұңқарлықтар, осы студенттер мен магистранттар кәсіподағы сұңқарлықтар өте тамаша өткізді. Сұңқар деген атына сай. Сондай бүгін мен жылда мына 5 жыл үзбей осы ойындардың әр ойынына қатысып келе жатырмын. Бәрі жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Осы жолғы ойын ерекше өтті. Жаңағы оның мынау сценарий, тәртібі, қандай ойын болу керек, несін бәрін мысалға ойыншыларға тақырып беріп, бағыт бергендері, ол мына сұңқарлықтардың ұйымдастырушылықтары өте жоғары, өте күшті көңіл сыйладыңыздар. Мына пандемиядан кейін отырып жұмыс істейтіндер бар ғой, олардың денсаулығы нашарлайды. Осындай кештерге келіп, көңілі көтеріліп, қандары сұйылып, денсаулықтары жақсарады. Сондай бір керемет ойын болды. Екіншіден мына біздің механика, математика факультетінің құрама командасы бүгін міне бірінші орынға ие болды. Бұл әрине біздің жаңағы ақпараттық технологиялар факультетінен жаңағы корпустан қуып жүре ме деп қорқып едік. Мына менің студент жаңағы мехмат құрамасы өзінің дайындығымен, өзінің керемет мықты ойыншы екенін, мықтылар екенін өздері дәлдеп көрсетті. Былайша айтқан кезде теорема дәлелденді деді. Соған мен қуанып, мынау мехматтықтарға қуанып жатырмын. Жаңағы мынау келіп жатқан Әділқазы, олар мына Рамазан айына, қасиетті Рамазан айында өте әділ баға берді. Соның нәтижесінде бүгін мынау әрқайсысы өзінің лайықты орын алды. Келешек жаңағы орын алмаған командаларға айтарым, еңселеріңіз түспесін, әлі ойын алда, жаңағы табандылықпен тек қана нәтижеге жетуге болады. Сондықтан сіздерге табандылық тілеймін, төзімділік тілеймін, шыдамдылық тілеймін.
алға. Рахмет Әдет аға. Достар, біздің алдымызда Әділқазы алқасының мүшесі болған, барлығымызға белгілі демеушіміз болашақ жайдарман ойындарының құрамасында өнер көрсеткен, Айжан әпкемізбен бірге өнер көрсеткен Нұрболхан аға ойын қалай болды? Өте тамаша болды, өте қызықты болды. Жеңімпаз болған Мехмат командасын шын жүректен құттықтаймын. Өте тартысты ойын болды. Және екінші орын алған қыздарды да шын жүректен құттықтаймын. Негізгі Казгоға келіп, енді біраз нәрселерге кішкене таң қалып жатырмыз. Жаңағыда ойын барысында айтып жатырмыз ғой, өте сондай ұйымшыл және спонсорлар өте көп университет екен. Сондықтан алдағы ойындарда шақырып тұрсаңыздар өте келем негізі. Негізі енді КВНнен шыққаннан кейін бәрібір өзіңе ыстық болады екен бұл нәрсе. Сондықтан әрдайым шақырсаңыздар қуана келем. Казго вы лучшие. Рахмет. Демеушіміз болашақта Нұрболхан ағамен бірге ойнаған Айжан әпкеміз және де Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының 2016-2020 жылдар аралығындағы төрағасы Шұғыл әпкеміз. Әпке, жалпы қалай болды, өздеріңіздің ойларыңызды айта кетсеңіздер? Қазудың атмосферасы қалай екен? Ой, керемет, мен бірінші рет ойнап тұрмын. Негізі мен декреттегі анамын. Сахнаға шықпағалы бір 4-5 жылдың көлемі болған шығар. Енді халық кәдімгідей шулап кеткенде аяғым қайырлып қалды. Қобалжығаннан үлкен рахметімді айтамын. Әлі де мен таниды екен, мені ұмытпапты. Жалпы қызық командасына сәттілік тілеймін. Бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы Нұрболхан ағаның реакциясы қалай болды сізді көргенде? Ол кісі білді ме? Ол кісі шок болып қалды негізі. Бір қарағанда бетін жауып отыр екен. Мынау қайда шықты деген шығар. Енді ұнады деген ойдамын. Бұл да бір естелік қой. Күтпеген сияқты ол кісі енді. Әпке, алдағы уақытта осылай жайдарман ойындарына шығып тұру ойыңызда бар ма, КВН ойындарына? Енді әрине мүмкіндік болып жатса, неге шықпасқа, неге қайтадан қолға алмасқа. Сондықтан алдағы уақытта мүмкін басқа жобаларда да өнер көрсетемін деген ойдамын. Көп рахмет. Әпке, сіз нәрсе? Менікі фаворит бесеуде бір фаворитім тұрған мұнда. Қойсаңыз болады? Мехмат құрамасы, қызық командасы, одан кейін IT құрамасы фаворитім деп айта аламын. Көп. Сіздердің шыны керек сахнаға шыққандарыңыз бір үлкен деңгей болды. Үлкен рахметімізді айтамыз, алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жоспарларыңызға тек сәттілік тілейміз. Рахмет көп. Достар, мінекей бүгінгі ойынды қорытындылайтын да сәт келді. Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының төрағасы бүгінгі қаншама биік деңгейде өткен жоғары Сұңқар кубогы болсын, ректор кубогы болсын, барлығы өте жоғары деңгейде өтті. Өздеріңіз көрдіңіздер. Соның бас қосында болған әрине біздің төрағамыз Бағдәулет Баймаханұлы, осы кісінің арқасында өте жоғары деңгейде өтті. Ендеше Бағдәулет Баймаханұлынан қорытынды сөз кезегін тыңдайық. Ең алдымен барша Казну Сұңқар YouTube каналының, барша қазу жастары, жалпы көрермендер, жыл өте сәтті аяқталды. Шынайы бүкпесіз, шынайы эмоциямен, ешқандай дайындықсыз арнайы өздеріңізге сөйлеп тұрмын. 14-нен бастап тығыз, қаншама еңбек жасалды, 15-і. Одан бөлек бүгін мінекей 26-сы Сұңқар кубогы финалын аяқтап отырмыз. Жеңімпаз болған механика математика факультетінің шын жүректен құттықтаймын. Ең қызығы, біз әр жыл сайын үлкен бір ізденіске, креативке, жаңа жобалар жасауға тырысып жатырмыз. Сондықтан жақсы күндерде жақсы жобаларымыз көбейе берсін. Баршаларыңызға сәттілік. Құрметті достар, бар жанарды жаулаған Сұңқар кубогы КВН ойындарының мінекей достар, ақтық мәресі де аяқталды. Бұл соңы емес, бұйырса бізбен бірге болыңыздар. Әлі талай қызықты блог жүргізіп боламыз. Бар жаңалық алда, әлі Сұңқар апталы келе жатыр, иә қыздар? Сұңқар апталығын көру үшін бізбен бірге болыңыздар. YouTube каналымызға тіркеліп, әдеттегідей достарымызға таратып, подписывайтесь. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Рахмет.